Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун баалуу жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз. Коңусуң жок болсо сен өзүң бирөөнүн коңусу бол деп аталган биздин радио берүүбүздү. Бәлі елдасылар сөйлетін лаңыз Мадина Алимовадың «Хан жәми межеті» деген мақаласынан бір үзікті. Бұрынғы кезлеудің әлігі Евпатория қаласы, ең ескілі құрылысылардың бірісі «Хан жәми межеті» болады. Ол мұнда 16-шы өмірден алып тұрады. Межетті 1552-ші елда Осман империясының бас архитекторы Мимар Хаджа Синан Ибн Абдулмен құрып баслаған. Сол заманларда Қырым ханлығында Дәулет бірінші Герей иелік сүрген. Хан Джамидің құрылысын Ходжа Синан 1564-ші елда Мехмет 3-ші Герейдің шағында бітірген. Түрік тарихшысы Эссаданың кітабында Евпаториядың межеті Ходжа Синан құрған межетлердің тізбесінде 77-ші болып Эмкезлеуде Татар ханның межеті деп жазылып тұрады. Ходжа Синан 110 жылға дейін жашаған, 22 жасынан алып дүниядан кешкенше Ходжа Синан 400-ден артық түрлі мекандарды құрған. Олардың арасында межетлер, медреселер, мавзолейлер, кітапханалар, сарайлар, амамлар, көпірлер, ем өзгі затлер болғанлар. Сол заманның ішінде империяда 4 түрк султаны ауысқан. Ұзақ заманның бойында межітте бұрынғы ақ сақынған, оға Қырымда иелік сүрген 18 хан қол басқан. Қырымның ханлары Константинопольде ханлыққа правада алып, Бақши сарайға ел алғанда Кезлеуде тоқталып межітке кіргенлер ем сол мағлұматқа қол салғанлар. Межитке 4 эсиктен кирмеге болаяқ, бас эсик керубетте орнасқан, тағы да бір эсик күнбатар эм күнтуар бетлерде ерлескендер. Күнтуар бетте тұратаған эсиктің янында ханға балконға көтермеге деп тағы да бір эсик салынған. Межитке керу беттен кирек үшін 2 эсикті өтпеге керек. Біріншісі ағаштан, екіншісі болса сеседен болған. Меканның биіктігі 22 метр, ортақ кеңілігі 21 метр болады. Межіттің меканында 59 терезе бар. Оның күнбатар, күнтуар бетлерінде биіктігі 35 метр болған минарлар ерлескендер. Олар 20-шы өмірдің 2-ші жартысында яңадан құрылғандар деп белгіледілер. Біреулер минарлар күшлі елден, басқалар жердің сікілдеуінен бұзылғандар дейділер. Ама олар қай заман не себептен бұзылғандар ақында тура білдірулер жоқ. 1667-ші жылларда Кезлеуді жоқлаған Эвле Челеби өзінің Елгезерлік кітабында бұзылған бір минара ақында білдіреді. Хан жәми межетті Қырымда ем Украинада тек ең ескілі тұл, әлі ең де икон межетлерінің бірісі деп саналады. Бәлі елдастар сөйлесіз тыңладыңыз Мадина Алимовадың «Хан жәми межетті» деген мақаласынан бір үзікті. Айырылып қалмаңыз Егерлелер ерте етіп Аруыңыз ойнап кетіп Айырылып қалмаңыз Ару қызың ерін шашы Толқынасы борайды Алтынасы борайды Айтып тұры шырайыман Ойын оға ярайды Ойын оға ярайды Айтып тұры шырайыман, ойын оға ярайды, ойын оға ярайды. Ойнашыңыз, ойнаңыз, шетте қарап тұрмаңыз, түрлі ойынлар ойнаңыз. Вальс ойнаңыз, танк ойнаңыз, ұзын ойынсыз ойнаңыз, бізбен бірге ойнаңыз. На-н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 а-
жігер сіз болмаңыз. Сыбырдасып, сырласып, үпкілесіп, ярасып, сіз төгірек ойнаңыз. Сыбырдасып, сырласып, үпкілесіп, ярасып, сіз төгірек ойнаңыз. Yigitler yurlaydı, ayakları oynaydı. Elimikti yelpildep, küpülükti külpildep, bizim yaslık oynaydı. Elimikti yelpildep, küpülükti külpildep, bizim yaslık oynaydı. Ноғай шайырымыз Аса Найманов яш шайырларымыздың біресі болады. Оның ятлаулары бек еңіл кепте оқылынадылар. Ә бүгін болсақ бәлі елдасылар, біз оның өмірлерден дауыз деген толғауын сізге оқып естірейік. Еділ ерлерде ғайттырылған қап тауларға белгілі бұрын заман ноғай халқын яшаған. Билеп дерия ердің езін ерулі. Яйық маннан азау еділ бес тамақ болған еді еллік өктем ноғайдың. Таза қанлы ақ табыны арғымақ япқан еді езін еркін тоғайдың. Қайда енді термелерін кең құрып, еркініне яшаған күн ноғайым, елқылары құба шаңды боратып, бәтірлерім шабысқан күн оңайлы. Еділ бойдан ақ қобанға бір күнде, қаршыға қос үртін таслап көшкенде, сансыз ноғай ақ қалғанға ұсайды, кең белгілі қонақ сүйер төрінде. Ақ қадерлі қырқ тамғалы ноғайдың, Даңқын яйған қырқ бәтірі әуелде, дұшпанлар ман тап арсландай алысып, тізге иққан біршемеке сәнеде. Ай астында тап еннетте оңайлы, еркінеді ноғайымның ерлері, енді бүгін өңкелерге қалғанлар, ақ киізде ханлық сүрген түрлері. Ноғай юртқа дұшпан шапқан кешеде, егітлерім қойдай болып қырылды, халқымызға келген қаза ақында, білмегендер сіз тыңлаңыз ерімді. Өмірлердің тереніннен толғайым, ел тағынның басы еді ноғайым, сөзі үрген патша болып әр яқта, еш біреуге қорланмаған бір шақта. Дүниады сыңкілдетіп айланып, Заманында көп ханларды еңеміз, барған ерде біз жүргеміз сыйланып, даулық сүріп Чехияға еткеміз. Егітлікпен айтылғансын дүняға, мадар барда сансы дедің ноғайым, ясақ төле бізге түрлі мемлекет, яшағансын өктем болып сендайым. Ата-бабам даулық сүріп дүняда, ер тұтқысын өз қолына алған күн, халты еп дауылбазын соқтырып, той-тойлаған ханлар шатлы неше күн. Ат шабысып, қол иғысып, күресіп, сынасқанлар сон білекілі бәтірлер, көшемекке қадау ұзын бейген, яс егітілер, сылу қызлар бекелер. Ноғай халқты еу өтпеге шалысып, Шырмауықлар көп салдылар yoluna, орда таққа олтырмаға таласып, күншілікпен әйле етіп ханларға. Аға інілер бір-бірімен яуласып, шашырады сансыз халқым ян яққа, үйкен кішкей сөз шығарып дауласып, дау өкімет бөрінді мұң аймаққа. Ортақ еді бәрісіне ордамыз, би мұрзалар бар байлықты шаштылар, Әйле етіп, жігітлерім қарғалып, тіл бірікпей кімі қайда қаштылар. Тәусілмес қан төгісілер қауғалар, өмірлермен көп үн күтті халқымды,
тым тырақай шашыратты мілетті, амалсыздан таслаттырды юртларды. Өзіндікі өзегіне сіз тығып, қауғаларда мұңылап үлді жігітлер, ялғанлық пан қызыл қанды құстырып, Ноғай қанға толды зәлім қара ер. Термелері іріп отта қорғайдай, еллер есіп бозлады боз тоғайым, тек бір алла шәт болды сол күнге, қайғылардан қанды құсты Ноғайым. Сытқа толды еділ яйық бойлары, қайда енді Ноғайының тойлары, деп бозлады қара киім қатынлар. Тоғай бойда сөнді Ноғай ошақлар. Көшті-көшті арба-арба Ноғайым, амалсыздан Голландияға қырымға, тентіреді бозлай-бозлай Ноғайым, Қырғызстанға, Мысыр елге ұрымға. Өгіз арба үстіндегі мүлкілер мен, алғасады ойлы-қырлы йоллар мен, мың сан атлы яулар шапты юртыма, түн ортада қолларында отлар мен. Нәлет яулар бөліп халықтың ұйқысын, сойғылады Ноғайымды шетінен, бала, қарт деп, ем хатын деп қарамай, қылышлар мен қан шығарып етінен. Көп өмірлік тарихымыз бар бізім, ақиқатқа көзімді юммайық. Ноғайымыз деп әркіміміз өктемсіп, болған затты біз ясырып тұрмайық. Бүгін енді еске түсіп сол күндер, яс денімнің мүшелері сызылайды, неше йыллар еллер есіп елімде, Ноғайларсыз, өксіз Ноғай бозлайды. Мен қиналмай, кім қиналсын замандас, ұлы мілет мың кесекке бөлінген, тарамыстай таралды жүрегім, Ноғай қаны көп ерлерге төгілген. Халқымыздың бақтысында қалды ол, бітпес яра болып енді өмірге, мен тілеймен ата-бабам көргенді, көрсетпесін Құдай Аллан өспірге. Тамырымыз құрмады нәсіпке, бөлінсек те белгіліміз дүнияға, келіп енді бәрімізде бірепке, қайтарайық батыр атты Ноғайға. Мен сенемен Ноғайымда енді де, едіге де егіт яслар туар деп, заман келсе ақ ниетлі Ноғайдың ел айттырған жігітлері қайтар деп. Бүгін енді яшайдылар Ноғайлар, айырылып ие болып ерлерде, қазақ, румын, қарақалпақ, венгрия, герман, болгар, түрк ем татар ерлерде. Мен білемен шашыраған мүлетім, тыпақ болып бір күнінің бір күнінде қолға алып әуелгінші тұтқыды, біргер деп халқым ердің езінде. Еншік суын шетаған балалар, еллар озып, егіт болып есерлер, аталардың бәтірлігін қайтарып, дүнияға халқ атағын өрлерлер. Соқсын жүрек халқым тыныс алғанша, мен жоқ күнде ерім яшар халқында, оңсын Ноғай ер езінде болғанша, халқым барда мен де барман дүнияда. Соқсын жүрек көкіректе тоқтамай, жігіт халқым мұрадына еткенше, Ноғайымның тусын көкте шолпаны, соқсын жүрек бәтірі яслар өскенше. Халқымыздың бәтірлігі өлшемсіз, өмірлерден дауыс беріп келеді, аталардың даңқты дайым өлімсіз, бүгінде де ян тындырып жүреді. Thank you.
Әділі болған ноғайым өмірлердің бойында өз еркін ол сақлаған ақ ниетлі ойында төсі толы мал болған асы май ем бал болған бәтірлері дау болған яшауы бай бау болған язы қысы отлақта асылаған туарын түйелерін қойларын қара малын атларын ноғай баққан жылқысын Көшіп еркін шөлінде, қазымынан көкісін, даңқлы Байкал көлінде. Сансыз йыллар ноғайым,
Қауға етіп келгенсің, ақылың мен күшің мен атақлыққа еткенсің. Ейілса да әуелгі өкіметтің көп затың құрытпаға бермедің терен кеткен тамырың. Аз болсақ та сөйле біз, еңдірмес біз дұшпанға, дауымыз халқын дауымыз біз, айтылғанымыз дүняға. Мен тілеймен енді де, өркен яйсын тамырым, оңы өсіп яшасын, бір тіл тауып дау халқым. Бәлі ұлыслар, сонман бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.